Ақтауда провизорлық стационар жабылды. 4 ай бұрын ашылған орталық 100 орынға арналған. Індет өршіген кезде мұнда 200-250 науқасқа дейін жатты. 50-ден астам ақ халатты күні-түні еңбек етті. Мұндағы соңғы 3 науқас кеше үйлеріне шықты. Бүгін іші толық дезинфекцияланып, есігі жабылды. Бұған қоса облыстық аурухана ғимаратынан ашылған 450 орындық стационар 50 орынға қысқартылды. Жаңаөзен қаласындағы 100 төсектік провизорлық орталықта жабылды. Маңғыстау мен Бейнеу аудандарында да 50 орындық емдеу мекемелері жұмысын тоқтатты. Бір ай бұрын облыс бойынша 1400-1500 науқас провизорлық стационарда емделіп жататын болса, бүгінгі таңда 650 науқас, 680 науқас бар. Өздеріңіз көріп отырсыз, науқастардың саны екі есе азайып отыр.